мектепте оқып жүрдім. Енді екеуміз түйдей жастымыз, екеуміз 46 жылы туғанбыз. Теңіз майда 9 май менде бірі. Маған екеуміз бауыр болып, ағайын болып, көп жылдар бірге жүрдік. Теңіз Алматыға келгенде маған келеді, соған екеуміз қыдырамыз. Сонау Іле ауданында бар, қойшылардан да ән айтып, концерт қойып жүретінбіз өзіміз. Сол еске түседі әрине. Теңіздің өзі бір дарыны, жаңағы тарихты жақсы білетін, тарихты айтады, жаңағы Іле ауданында бір туысқандар болады, солар айтыңыз. Мағбағатын жаңағы. Міне содан бері қалай өтті. Осы Қызыл жүгілі алғанда Алматыға келіп, әреке мәшинадан келіп жатыр. Жүр барып мәшиналы еттік, екеуміз жаңағы пятерка ғой, қызыл жүгілі пятерка. Соны алып, екеуміз жаңағы Алматыда жуып, соған соңғы қарай тарттық. Соған ой бірнеше күн жаңағы жуып, туған туыстармен жарымен қуандық. Сүйіккен замандар болды. Теңіз екеуміз әрине көп жыл осылай туған туыстармен, бауырлармен араласып, теңіз домбырада әнде айтатын, ырсалды екеуі бірге алып, ұйғыршамды айтатын, қазақшамды айтатын ешбір өлеңдерді. Мінекей соның бәрі еске түседі ғой әрине. Әрине бүгін теңізді еске түсіру деген өзі мен ойлаймын. Міне содан бері 10 жыл өтіп кетті. Теңіз әрине адал жар, үлкен әке, сыйлы әке балаларына, қыздарына. Мінекей жаңағы үлкен ұлы жасы кетіп қалды әрине соны уақыттанда. Содан кейінгі мінекей бүгінгі ас беріп отырған ұлы мінекей айналайын рахмет. Әкеңді, бауырыңды еске түсіріп, осылай туған туыстар жинап ас беріп отырғанына қабыл болсын. Алла өздеріңе өмір берсін. Ана қыздар, немерелер, шөберелер бар қыздарда. Өзіңде мінекей балалар өсіп жатыр, кішкентайлар. Мінекей құда-жекжаттар келіп жатыр, туған туыстар келіп жатыр, барлығы осы өздеріңді қолдап, өзіміз бәріміз қолдап келіп отырмыз. Сондықтан не дейміз? Жәкемен жаңағы кішкентай баламыздың енді көп өмір көрген жоқ. Сондықтан жатқан жерлер жайлы топырақ болсын. Өмірі, қалған өмірін көрмеген қызықтарын осы сендер көріңдер. Бала-шаға көрсін. Ана менің қарындасым Ырсалды көрсін. Ырсалды менде Ырсалды сыйласаңдар, Алла осы бәрі бала-шағаның анасы ғой. Сондықтан Ырсалды аман болып, ауырма, өстіп, шапқылап өлеңді айтып жүре бер. Жәкең жеңісті жоқтатпа, біз әрқашан өзіңмен біргеміз айтамыз. Рахмет.